Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Қытайдан Пиндуодуо сайтынан келген товарларға обзор жасайтын боламыз. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Посылкамыздағы бірінші зат ол мынандай кепка, бізде бежевый түстен, кішкентай балаларға арналған. Суреттегідей, дәл суреттегідей болып шықты. Өте керемет, маған ұнады. Бағасы небары 500 теңге. Менің ойымша, өте жақсы баға. Келесі бізде кішкентай балаларға арналған двойка, комплектте майка және шорты келеді. Мен 90 размер алған, бағасы 1200 теңге. Бар болғаны 100% хлопок деп тұр. Өте жақсы, маған ұнады. Келесі бізде тағы да двойка. Ол да балама, кішкентай балама алған болатынмын. Шорты және майкасы бар. 90 размер алдым 1 жастағы бала үшін. Дәл осы двойкам кішкене үлкендеу болып қалды, бірақ та алдағы уақытта, жаздың соңына қарай кигізуге әбден жақсы. Бағасы бар болғаны 1800 теңге. Сапасы өте жақсы, 1800 теңге үшін өте керемет деп те айтсам болады. Келесі посылка бізде ол муслиновый. Қазір жазғыға өте жақсы, өте жұқа, баланы терлетпейтін муслиновый двойка берген болатын, футболка және шорты. Бұл да 90 размер, 1 жастағы балаға өте жақсы келіп тұр. Бағасы бар болғаны 1090 теңге, өте жақсы бағасы. Келесі бізде 1200 теңгеге тағы да костюмчик алған болатын. Оның астында шорты мен үстінде футболкасы. Ол да муслиновый, жазғыға өте керемет. Бар болғаны 1200 теңге. Бізде қалада бұндай костюмдар бір 5000, 6000-ның айналасында тұрады қазіргі сезон уақытында. Бұл фотода жаңағы костюмчиктарды баламның үстіне кигізіп, далаға шығардым. Өте керемет болып тұр. Бұлардың барлығы, жаңа төрт костюмчик пен бір кепка, осылардың барлығы үшін доставкаға бар болғаны 1295 теңге төледім. Сонда осы заттардың барлығы маған доставкасымен қоса есептегенде 6500 теңгеге түсті. Өте жақсы, керемет бағаға осындай заттар алдым деп ойлаймын. Дәл осылай мен сияқты сіздер де Пиндуодуо сайтынан, Қытайдан тікелей үйіңізге осындай арзан бағаға заттарды ала аласыздар. Доставка маған 10 күн ішінде келген болатын. Бұл заттар сіздерге қызықты болса және дәл осындай заттар заказ бергіңіз келсе, комментарийға жазып өтіңіздер. Мен сіздерге бұл товарлардың ссылкасын жібере аламын. Лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.